Осыдан жыл жыл бұрын телекөрсетілім басты ақпарат құралы. Ал теледидар болса, үйде негізгі техника болады десе, ешкім сенбеген болар еді. Тіпті технологиялық серпіліс орын алған кезден бастап, қозғалмалы бейнелер бағдарлама түрінде тарағанға дейін екеуінің арасында көп уақыт кетті. Бұл революциялық өнертабыс қазіргі Қазақстан аумағына тек өткен ғасырдың 58-ші жылы КСРО мемлекеттік телерадиосының бүкіл одақтық ретрансляциясымен келді. Телевидением ровесники. Только это телевидение на полгода старше, чем я. Біз теледидармен құрдаспыз, тек оның менен жарты жыл үлкендігі бар. Шынымды айтсам, 5 жасымнан бастап телевизия саласында жұмыс істеуді армандадым. Ал қазір менің бұл салада 40 жылдық тәжірибем бар. Кейбір пульттердің ескілігі соншалық трактордың рөлімен жұмыс істеп отырғандай сезімде болатынмын. Ыңғайсыз жағдайлар жиі орын алып тұратын. Тікелей эфирде отырамыз. Ол жердің жұмысы қарбалас. Скажем так, смычки в основном выходили в эфир живьем, то накладок у нас технических было очень много. Үлкен көлемдегі ақпаратты сақтауға арналған құрал болмағандықтан тікелей эфирдің дәрежесі табиғи телебағдарлама жағдайынан аспа. Жаңалықтар, шерулер, спорт жарыстары мен тағы басқа мәдени мазмұндағы көрсетілімдерге деген сұраныстың өсімі теледидарға кері пропорционал еді. Осы күні Алматы қаласының орталығында орналасқан радиомұнара түріндегі стандартты металды 70-ші жылдардың ортасына дейін дабыл тарататын құрал ретінде пайдаланған болып, 80-ші жылдары жаңа ғимарат салуға шешім қабылдады. Осылайша мегаполистің ең әдемі сәулет туындысын жобалау басталды. Мен осы тұстан күннің осылай жарқырап тұрғанын ешқашан көрген емеспін. Петр Смирнов, қала құрылысын жобалау маманы. Алматының Қалқаман ауданының тұрғындары оған ерекше алғыс айтуы керек. Себебі ол аудан аумағының жайлы болуына бар күшін салды. Қазір де қаланың сәулеттік үйлесімін құрастыру үстінде. Көрінісі тамаша, сыртқы қаптамасы жақсы сақталған. Айдын Ақпай, Қазақстанның құрметті сәулетшісі, атақты Алматы-арена және оңтүстік Астанадағы заманауи тұрғын үй кешендерінің үлгісін дайындаған. Бұл ғимарат шатыры ғой, олар стилобатты сақтамаған. Әрине, оның мүмкіндігі өте үлкен, әу бастан тек байланыс үшін салынған жоқ. Қала тұрғындарына да арналған болатын. Таумен байланыстыру керек еді. Мұнда аспалы жол тартқанда ғой. Адамдар келіп, демалып, мейрамханада отырар еді. Біз ғимараттың қазіргі қызметіне кеңірек тоқталамыз. Ал әзірше, өткен ғасырдың 60-шы жылдарына шегінейік. Останкино телемұнарасынан кейін оның хабар тарататын орталықтары одақтық республикаларда пайда бола бастады. Көршілес Өзбекстан мен Қазақстанда бір уақытта телемұнара пайда болып, қызмет сапасы жақсарды. Бұған дейін Алматыға дабыл 180 метрлік мұнара арқылы тарайтын. Ал қазір тікелей Қазақстан телеарнасының кеңсесінен радио бағдарламаларды таратады. Бірақ дамыған медиа ресурсқа деген сұраныстың өсуі бәсекелестікті өмірге алып келді. Алғашында Ташкентпен бәсекелесті, ал бірақ біздің жанымызда мынадай асқар тау тұр. Пайдалану керек еді. Олар оны пайдаланды да. Екінші жағынан бұл өте қиын. Тау, оның үстіне біздегі сейсмикалық ахуал, көшкін, қиын жер дегендей. Жауқар дүниелер осылай дүниеге келеді. Задача решена была. Так и создаются шедевры. Айта кету керек, өзбек телемұнарасының нұсқасы өзгелерден 4 метр биік болғандықтан жеңіп шыққан. Дегенмен жобаны уақытынан бірнеше күнге кеш өткізгендіктен бұл мүмкіндіктен айырылыпты.
ал көктөбедегі құрылыс үшін таңдалған нүктенің артықшылығы сол, ол теңіз деңгейімен есептегенде әлемдегі ең биік мұнара саналы. Сонда яқ, қаланың орта биіктігінен антеннаның шетіне дейінгі ұзындық 700 метр. Жобаны жүзеге асыру үшін таудан бөлек сейсмикалық белгілерге, топырақтың көшуімен желдің күштілігіне, ғасырлар бойы шыдас беретіндігіне көз жеткізу керек еді. Бұл тапсырма Мельников атындағы металл ғимараттарының құрылысы бойынша Орталық ғылыми зерттеу және жобалау институтын басқаратын Мәскеу институттарына және оның қазақстандық филиалына жүктелді. Қосымша тіркеуіштер бар, жәндік бейнесіндегі екі мұнара жобасы жеңіске жеткенін байқау соңында бірнеше ғана адам білген. Финалда Терзиев, Савченко және Әкімовтердің бірлескен авторлық жобасы үздік деп танылды. Бір қызығы құламайтын ойыншыққа ұқсайтын мұнараны ұстап тұратын ірге тастың тереңдігі 40 метр. Чехия мемлекеті негізгі лоббидің интерьерін жасауға көмектесті. Витраж бен оларды өңдейтін технологияны шетелден алдырыпты. Құйылған шыны түнде жарық ғимараттың ішінен шыққан кезде біз витраждарды сырттан көреміз. Ал керісінше күндіз күн сәулесі жарқырап, сырттан витраждар ішке жарық түсіреді. Бірақ бұл құрылыстың сыры қала тұрғындар үшін құпия болып қалады. Дәл осы таңғажайып құрылысты жергілікті тұрғындармен қатар Қазтелерадио және Хабар телеарналарының Алматыдағы бөлімшесінде қызмет ететін мамандар да білмеген. Мегаполистегі ең үлкен мозаиканың сұлулығын көру үшін мұнара жаққа баруыңыз керек. Бұл мозаиканы алғаш рет осылай жақыннан көріп тұрмын. Тіпті мұндай тақтайшалардан алынған құрылымды түсінудің өзі қиын. Күңгірт және ашық мөлдір смальталар шынайы екен. Алматыда қанша осындай ғажап графика бар. Ару ғалы өзінің дәл осы секілді ерекше туындыларымен танымал. Олардың көбі сақталмай, жойылып кеткен өкінішті. Ғимараттың алғашқы көрінісін сақтап қалу қиынға соқты. Телемұнараны халық егілігіне қайтару туралы сөз көптен бер айтылып жүр. Бұл аумақта шолу дөңгілегі және аспалы жолмен қоса ойын сауық орталығы пайда болған. Қазіргі таңда Алматы қаласы әкімшілігімен бірге ғимараттың белгілі бір бөлігін туристік бағытта қала тұрғындары мен қонақтар үшін пайдалануға беру туралы үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Ең болмағанда адамдарға қала көрінісін осындай биіктіктен тамашалай алу мүмкіндігі берілсе дейміз. Айта кетейік, қаланы биіктен бақылау алаңын жүзеге асыру үшін арнайы орын белгіленіп, жобаға балама ретінде Мәскеудегі жоғары қабаттардың бірінде орналасқан Седьмое небо мейрамханасы алынды. Оған секундына 4 метр жылдамдықпен қозғалатын республикадағы ең жылдам лифттің көмегімен көтерілуге болады. Сонда ең жоғарғы қабатқа, яғни техникалық 11-ші қабатқа 1 минуттан сәл ғана асатын уақытта жететін боласыз. Бұл жерді көктөбемен салыстыруға мүлдем келмейді. Біз өзіміздің туған елімізде мұнда алғаш рет келген туристер секілді күй кешіп жүрміз. Дәл осы жерде құрылыс бой көтермек. Дегенмен әлі де болса өртке қарсы эвакуацияның орны ойсырап тұр. Бұл сөзімізге 83-ші жылы орын алған тілсіз жау дәлел бола алады. Мұны сол уақыттағы мамандар жақсы біледі. Ол кезде өрт дереу сөндіріліп, айтарлықтай зарар келген жоқ. Десе де туристік нысан өз жұмысын тоқтатты. Енді бұл керемет мекен өзінің алғашқы қызметіне қайта кіріседі. Айта кету керек, осы тұстан телехабардың тұрақты дабылы 100 шақырым радиусқа дейін тарайды. Бүгінгі таңда 30-ға жоқ телеарнаға цифрлық форматта хабар тарататын теледидар орнатылған. Қала тұрғындары және жақын маңдағы елді мекендер де цифрлық форматта дабыл қабылдай алады. 2001 жылы бізде алғашқы жаңғырту жұмыстары жүргізілді. Мұнда біз шам таратқыштарды өткіздік.
Ал 2012 жылы соңғы жаңғырту кезінде біз сандық теледидарға көштік. Осы уақытқа дейін телевизия технологиясы ғаламтор желісінен алға озып кетпесе де, қазір біз интернет арқылы хабар тараталамыз. КСРО орталықтандырылған басқару жүйесі барлық ақпаратты қорды өз уысында ұстап қатаң бақылауына алғаны белгілі. Тұңғыш рет жеке хабар тарата бастаған кезде, оны міндетті түрде Мәскеу бірінші көретін. Біз Мәскеулік бағдарлама бойынша оқыдық. Барлық үлкен көлемді, жаһандық, маңызды бағдарламаларды Мәскеуге жіберіп отырдық. Олардың таралуы туралы шешімді Мәскеу қабылдайтын. Бұл әсіресе саяси бағдарламаларға, жастарға қатысты еді. Қазір видеоблогерлерге айтса сене қоймас. Дегенмен телеарна ең алғаш пайда болған кезде бір түсірілім үшін көптеген ірі құрылғылар мен оларды басқаратын мамандар қажет еді. Мысалы, бейнеролик түсіру үшін сапасы салыстырмалы түрде орташа смартфонға тең, салмағы 10 шақты килограммға жететін телекамера қолданылатын. Бұлардың қатарына студиялық жарықтандыру құралдарын, микрофон, пульт және тағы да басқа жабдықтарды қосыңыз. Әрине, осы көп тонналық жабдықтарды сақтау және пайдалану үшін орын қажет. Сондықтан хабар тарататын телемұнараны тұрғызумен қатар аппараттық студиялық кешеннің құрылысы қатар жобаланды. АСК екі ғимаратының архитектурасы мен техникалық мүмкіндіктері ерекше. Оған мамандардың өзі таңдай қағатын. Вот с открытием АСК-2 в 1985 году у нас было впечатление, что... 1985 жылы АСК-2 ашылғанда біз өзімізді ертегідегі сарайға кірген күлшегі сияқты сезіндік. Дәл өзі ғимарат телеарна үшін керемет қолайлы еді. Оған бағдарламаларды дайындау кезінде көзіміз жетіп таң қалатын едік. Үлкен 600 метрлік екі студия. Кең жаттығу бөлмелері, киім-кешек бөлмелері, реквизиттерге арналған бөлме болды. Бізде жаңа техника, жаңа пульттар пайда болды. Бұл ғимаратқа техникаларға бірден үйреніп кеттік. 10 метрлік бөлмелері орналасқан ғимараттан көшкеннен кейін, кенеттен кең бөлмелері, кілемдер мен үлкен терезелері бар сарайға кіргенде күйгешесіз. Ты попадаешь во дворец, где ковроланы были, да, где огромные окна. Ну, это было волшебство. Телевидение телевидением, но здание АСК также считается шедевром архитектуры. И... Да. Телевидение үшін ыңғайлы екеніне дау жоқ, бірақ АСК ғимараты сәулет өнерінің жауқары. Міне мынау орта азиялық стилистиканың үйлесімінде жасалып, өте сәтті шыққан карниз. Бұл бірегей ғимарат. Авторлары институтқа келген кезде олардың көздеріне тіке қарай алмайтын едік. Барлығы бұл ғимараттың сәулет ескерткіш ретінде қалатынына сенімді еді. Алайда бұл әлі күнге дейін ескерткіштер тізімінде жоқ. Әрине, бұл бөлек талқылануы керек тақырып. Мына жерден ол сізге жақсы көрінеді. Это надо отдельно обсудить побольше. И вот отсюда вот его как раз хорошо видно. Қазір ғимаратты жаңғырту жұмыстары жүріп жатыр. Десе де кеңестік модернизмнің жауһарын айналып өту мүмкін емес. Сондықтан бейне мұрағаттағы материалдарға жүгінеміз. Телевидение – это отражение действительности во всех ее проявлениях. Настоящий телевидение. Телеарна – бұл бейнелердің шынайы көрінісі. Нағыз телеарна табиғатына шынайылық тән. Өйткені оның барлық қырлары айна шыныдан жасалған. Ол бәрін аспан, шөп, көлік пен қаланы боямасыз көрсетуі керек. Көкке көтерілгенде әйгілі АСК-ның ғимаратына аяқ басамыз. АСК ғимаратының сәулетшісі Александр Каржемпоның іске аспай қалған жоспары өте көп. Ол кездері кеңес одағында ашық түсті әйнек өндірмейтін еді. Сондықтан әйнекті қою түске бояды. Мұқият қараңыз,
бес қабатты ғимараттың жабындысын санауға болады. Мұның барлығының астарында терең мағына жатыр, дейді сәулетші. Ғимаратқа қошқыл түсті бекер таңдаған жоқпыз. Ол түннің символы. Ал мұна зал әппақ мәрмәр мен гипс тақтайшылардан жасалуы тиіс еді. Ақ мәрмәр күндізгі уақыттың, жарықтың белгісі. Автор проекта Корженко применил уникальное в то время элемент архитектурный, двойной фасад, двойной контур фасада, активный декор элементы, что в целом создало архитектурную памятник. Жоба авторы Корженко безендіру кезінде екі жақты қаспеттің жегімен безендіру элементтерін қолданды. Ғимарат көзге оттай басылады. Қазір жаңғырту жұмыстары жүріп жатқандықтан көбін өзгертіп жібереме деп қорқам. Тіпті ғимараттың өзі өзгеруі мүмкін. Сәулет тұжырымдамасын сақтап қалуымыз керек, бірақ кеңес дәуіріндегі материалдар қазіргідей жақсы емес. Меніңше бұл талқылауды қажет етеді, себебі ғимарат сол дәуірдің қолтаңбасы ғой. Бірақ уақыт ағымына қарай өзгерту керек, жылдар өте кемшіліктер пайда болады. Жаңа қызмет пен бұрынғы құрылысты үйлестіру өте қиын. Бұл жөнде сарапшылармен кеңесу керек. Каким образом совместить новую функцию, старый образ? И для этого нужно производить очень большие консультации, обсуждения с экспертами. Желтоқсан Бөгенбай Батыр көшелерінің қиылысындағы ескі ғимаратты сақтап қалу үшін 2015 жылы қоғам белсенділері жөндеуге қатысты сұрақтарын Арықкод бірлестігінің мүшелеріне жолдаған. Айналасына бейжай қарай алмайтын алматылықтар жиналып, барлығының заң жүзінде іске асуын талап еткен болатын. Біз жағдайды қадағалап отырдық. Ғимарат құндылығын түсіндіру үшін қорғауға шыққан белсенділердің дәлелдері жеткіліксіз болғаны анықталды. Ғимарат сәулет ескерткіштерінің тізіміне енгізілмегендіктен және заңды түрде қорғалмағандықтан иелері іс жүзінде өз қалауларын жасай алады. Содан кейін мұндай құндылықты қалай анықтау керек және қалада осындай тағы қанша ғимарат бар деген мәселе пайда болды. Какие еще ценные здания у нас в городе есть? Осылайша АСК 2 ғимаратын жаңғырту жоспары Арықкод мониторингінен өтті. Бұл ақпаратқа белсенділер аса ұқыптылықпен қарап, барлығын мұқият бақылауда ұстаған. ЮНЕСКО-ның қорғалған мұрасы мәртебесіне қол жеткізу үшін нақты бюрократиялық жолмен әрекет ету керек. Ол үшін орта есеппен 3 жылдай уақыт кетеді. Глубокий архитектурный анализ, включая исторические исследования, включая составление... Тарихи архитектуралық талдама жасалып, барлық құжаттарды түгел жинау керек. Заманауи технологиялардың көмегімен жоспар, қаспет, секциялардың барлығы дәл-медәл есептелу тиіс. Әлемде мемлекетте осы аймақта бұл ғимаратқа ұқсайтын тағы қандай нысан бар? Олардың ерекшелігі қандай? Осының бәрі міндетті түрде көрсетілуі керек. Қоғам мүшелерінің қаншалықты белсенді атсалысатыны да маңызды. В настоящее время все зависит от общественности, насколько широкие массы будут вовлекаться в этот процесс. Әрине, бұл істі қоғамның дұрыс қабылдауы өте маңызды. Өз ұстанымыңызды дәлелдеп, әрі сенімді құжаттардың негізінде көпшілікке жариялау үшін нақты ұйғарымдарды іріктеп алу керек. Мәселен, Наталья Төреханова ғимаратты қайта құрау емес, қайта жаңғырту керектігін баса айтып, қоғам белсенділерін қателеспеуге шақырып жүр. Вообще не должно быть, потому что реконструкция подразумевает изменения, а изменения на памятнике это значит потеря. Ғимаратты қайта құру жұмысы мүлде болмау керек. Қайта құру дегеніміз өзгерту, ал өзгеріс ескерткіштің құндылығын жоғалту дегенді білдіреді. Яғни барлық ескерткіштер тек қайта қалпына келтірілуі қажет. Заңда да ғылыми жаңғырту деп айтылады.
толыққанды зерттелер жүргізілуге тиіс. Олардың сақталуына қауіп төндіретін барлық қатерлерді анықтап, қауіптерді жойып, ескерткіш осы күнге қалай жетсе, сол күйінде сақтап қалатын арнайы ғылыми жобалау құжаттамасын әзірлеу қажет. В том виде, в котором он дошел до наших дней. Бірегей ғимаратты кейін аз-маз өзгертіп, 11-ге жуық дамушы елде қайталап салған. Оның қаспеті Қазақстанның қасиетті орны саналатын Ахмет Яссауи кесенесін еске түсіреді. Тек бір айырмашылық бар. Кесененің тас үңгісі интерьердің бір бөлшегіне айналып кетсе, бұл жердегі тас үңгі сыртқа қарай шығып тұр. Ғимараттың кіреберісінен шығыстық сәулет өнеріне тән дәстүрді анық көруге болады. Екі жаққа бөлінген баспалдақ Үндістандағы Тәж Махал құрылысында кездеседі. Арықкод мамандары жөндеу жұмыстарын жүргізу барысында осы аталғандарды ескереді деп үміттенеміз. АСК екі ғимаратын жаңғырту барысында қоқысқа тастайтын зат тек ескі техникалар шығар. Себебі технология қарқынды дамыған заманда телеарнаны заманауи жабдықтармен қамтамасыз ету ауадай қажет. Медиа-орталықта өте жақсы техникалар көп, техникалық мүмкіндіктерді жетеді. Мұның барлығы 80-ші жылдары біз армандаған дүниелер. Елордадағы жалпыұлттық хабар тарататын орталықтың артықшылықтары өте көп. Себебі ол жасыл желекке бөленген, көрікті жерінде орналасқан әрі өте үлкен көлемді алып жатыр. 68 мың шаршы метр жұмыс алаңының 10 мыңы кеңсе ғимараттарына арналған. Ішінде 15 түсірілім алаңы бар. Осындай ауқымды жерді алып жатқан ғимарат бір күнде 3 мыңға жуық адамды қабылдап, олардың емін-еркін жұмыс істеуіне қолайлы. Жаңалықтар студиясының озық технологиямен жабдықталғанын да айта кету керек. В 2017 жылы «Хабар 24» телеарнасына арналған робототехникалық студияның жобасы әзірленіп енгізілді. Осылайша қызметтерді тиімді бөлуге байланысты бірқатар мәселелер оң шешімін тапты. Біз осы студия арқылы күніне 16 сағат тікелей эфирге шығып, телеоператорлар мен жарық қоюшылардың жұмысын екі ауысымда тұрақты түрде бекітуге мәжбүр болдық. Қазір жұмыс алдын ала орнатылған бағдарламаға сәйкес робот пульттерінің көмегімен автоматты түрде ауысады. Технический режим по заданной программе. Заманауи технологияның арқасында декорацияны құрылыс материалдарымен жасаудың қажеті жоқ. Компьютер арқылы бейнелеуге болады. Бұл айтарлықтай қаржы үнемдейді. Жедел саты шахтасының айналасындағы бос кеңістік ғимаратқа ерекше атмосфера сыйлайды. Бөлмелері кең, әрі жарық болуы жоба тұжырымдамасының техникалық талаптарында көрсетілген. Қызметкерлердің көпшілігі әйне қабырғалармен бөлінген ашық алаңдарда жұмыс істейді. Моё любимое место в здании – это недавно открытое на первом этаже в холле коворкинг-зона, где располагается... Жақында ғана ашылған үш аймақты коворкинг-алаңы менің сүйікті орным. Ол жерде жұмсақ орындықтар, кітапхана бар, келіссөздер, тренинг өткізуге ыңғайлы. Бұл аймақты Қазмедианың шығармашылық ұжымына арнап жасадық. Өздерін дамытуға мүмкіндік бердік. Осы жерде шағын тренингтер мен шеберлік сыныптарын тегін өткізуге рұқсат береміз. Сонымен қатар келіссөз жүргізсе де, жай тынығып отырса да болады. Проводить небольшие тренинги и мастер-классы совершенно бесплатно в творческой атмосфере. Предоставляем им также мягкую зону для переговоров, где вы можете просто иногда передохнуть. Ғимарат ішіндегі үндестік қызметкерлерге ерекше көңіл күй сыйлайды. Десе де мұнымен тоқтап қалмай, заманға сай өзгеріп отыру керек.
себебі Қазмедиа орталығы қарқынды дамыған ғаламтор мен смартфон арқылы көрерменнің назарын өзіне аудартуға тырысқан жас дарындылармен бәсекеге түседі.